Армала Шырты эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының жаңалықтар топтамасы. Күннің басты жаңалықтарымен Мирамгүл Салқынбаева. Алда көретіндеріңіз. Қарағанды облыстық сотының судьясы Игорь Пугаевтың сот барысында кеткен кемшіліктері талқыланды. Қарағандының перзентханасынан әйгілі боксшы Серік Сапиевтің отбасы толығып шықты. Қаламыздың балалар темір жолы жөндеуге жабылды. Қарағанды облыстық сотының судьясы Игорь Пугаевтың сот барысында кеткен кемшіліктері баспасөз брифингінде талқыланды. Онда Қайсар Жұмағалиевтің Леонид Стрельцовтан моральдық шығын өндіру туралы талап арызы бойынша қозғалған әкімшілік істі қарауда даулы мәселе туындаған. Қарағанды облыстық сот актілерін орындау департаментінің басшысы Қайсар Жұмағалиев Леонид Стрельцовты моральды түрде айыптап сотқа арызданған. Ол іс облыстық соттың әкімшілік істер жөніндегі апелляциялық сот алқасының судьясы Игорь Пугаевқа жүктеліп, Абай ауданында қаралған. Шара барысында Пугаев деректер жиналатын базаға істі кейінге қалдырудың орнына шатастырып, қаулының қорытынды бөлімін салып қойған. Осылайша Пугаев даулы мәселені қараудан бас тартты. Ой пікірімді жазамын, оны бірақ лақтырмаймын. Анау жалпы процесті сол бәрі бір кетатқа кіреді. Осы судья Пугаевті сондай жағдай болып қалыпты. Сол ой пікірін әлі мерзім келмей сол компьютерға шығарып атыр. Нәтижесінде шиі шыққан шикіріне апелляциялық түрде қайтадан басқа сотқа жіберілді. Көрсетілген жайттарға байланысты қызметтік тексеріс жүргізіліп, Пугаевтың қызметтік этикасы судьялар әдеп жөнінде комиссия кеңесінде талқыланбақ. Қазір анау Стрельцов или тағы басқа ол шешімен келіспесе, қауымын келіспесе, бізде кассационная инстанция деген кассация бар. Сол кассацияға бізге келтіреді. Келгенде соны біз тексереміз. Облыстық сот төрағасының айтуынша, түйінді түйткілді ешкімді шулатпай заңды түрде шешу құқық қорғаушылардың міндеті. Сондықтан даулы мәселе заң аясында қаралып, қорытынды алдағы уақытта жарияланады. Жаңабек Нарф, Айдын Жақан, бірінші Қараған телеарнасы. Қаламыздағы Бәрінбек Бейсенов атындағы академияда республикалық ғылыми-практикалық конференция өтті. Жиын барысы Қазақстан республикасындағы әкімшілік құқық кодексінің жаңа жобасымен танысып, сараптауға бағытталды. Елімізде әкімшілік кодекстің маңыздылығы мен құндылығы жыл сайын арту үстінде. Осыны негізге алған қатысушылар легі жаңа жоба аясын насихаттау шарасында қарастырды. Білім ордаларындағы ғылыми жұмыстардың да санынан гөрі сапасын арттыруда бүгінгі күннің басты мәселесі болды. В проекте Әкімшілік құқық кодексінің жаңа жобасы бойынша жұмыс жасау жаппай республика көлемінде жасалып жатыр. Сот орындаушыларының актілеріндегі өзгерістер әкімшілік қылмыстық заңда барлық тұлғаларға жетік таныстырылды. 2015 жылдың қаңтарына дейін барлық жоспар өз жауабын таппақ. Әкімшілік кодекстің жаңа жобасын іске асыру мақсатында өткен жиыннан облыстық прокуратура мен сот қызметкерлері де тыс қалмады. Отырыс ауқымы жан-жақты талқылау мен сараптауға бағытталса, құқықтық сала мамандары көптеген істерді қолға алу керектігін жеткізді. Проектом нового административного кодекса, в частности отметить, что административное законодательство в прошлом и в настоящем времени включало в себя совокупность всех нормативно-правовых актов, регулирующих деятельность исполнительно-распорядительных административных органов. На сегодняшний день в Республике Казахстан, к сожалению, мы можем констатировать наличие серьезных недостатков и пробелов в административно-процессуальном законодательстве. Әкімшілік кодекстің өзгерістер жайында өткен конференцияға 150-ден аса тыңдаушы қатысты. 2014 жылдың қаңтарынан бастау алған жаңа жобаны қолдаумен қатар іске асырудың жолы да жоспары да бар. Мақсат Бисенаев, Олжас Каббас, бірінші Қараған телеарнасы. Қарағандының перзентханасынан әйгілі боксшы Серік Сапиевтің отбасы толығып шықты. Екі бірдей қызы бар әке тағы да қызды болды. Жұмақтың есігін айғара ашқан чемпионның назы осыдан үш күн бұрын дүниеге келген болатын. Тақырыпты әріптесім жалғастырсын. Дүние есігін жаңа ашқан торсықтай сәбидің ата-анасының қуанышында шек жоқ. Үш бірдей қыздың әкесі атанған Серікті құттықтауға келгендердің арасында жақын туыстары мен жергілікті билік өкілдері де бар. Самые симпатичные, отличные девчонки в мире. Спасибо. Аким области Бауыржан Тойтеевич Абдишев. Ендігі төрт немересінің атасы жаратушының берген сыйына ризашылығын білдіріп, әкелік ақ тілегін айтты. Қуанышым өте тоймас. Сыймай ене былай осып Алла тағала бізге бергенім, мына бұйыртқаным, бұл барлығы енді біздің немерелер ғой, уже үшінші немере. Қыз бала болса да бары қуанып жатырмыз. Содан кейін балалар барлығы не былай
Алтындай аққу мен алуаның тәтті қылығына тоймаған Сапиевтер отбасы үшінші қызының есімін әзірге ойлану үстінде екен. Десе де дүние есігін енді ашқан шараның аты әліппенің көш басына тұрған А әрпінен басталады дейді олар. Тезірек үйге жетемін бәне кішкентай қыздарыма өте қатты сағынып қалдым. Үйге жетемін бәне армандап тұрмын. Алмағы 4-300 бойы 52 болып туылған баланың бүгін денсаулығы жақсы көрінеді. Ал Серік Сапиев ол баланың дүниеге келуін тілегенін де жасырмады. Так что у нас цели есть. Бізде мақсат бар. Біз әлі де болсын бала сүйгіміз келеді. Кім болсын, қыз болсын, ұл болсын қуаныштымыз. Бірақ әрине ұл бала болса екен деп армандаймыз. Бізде барлығы жақсы болады деп ойлаймын. Тілеуіміз орындалатын шығар. Былғары қолғап шебері халықтың санын көбейтуге барымызды саламыз дейді. Аймас Ағатай, Олжас Ғаббас, Кауһар Абдрахманова, бірінші Қарағанда телеарнасы. Құрметті көрермен, алда жарнамалы үзіліс көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілерімен. Торговая марка «Галвин» представляет эконом-серия «Профиль Галтек» 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галтек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Сакен Сейфуллин атындағы Қазақ драма театрында 26 маусым есірткіге қарсы күрес күніне орай жылын құрт спектаклі қойылды. Атақты Айбек Қырықбаевтың режиссерлігімен сахналанған премьера санасы есірткімен уланған бүгінгі заман жастарының біздің қоғамға әсерін көпшіліктің көз алдына жайып салды. Оғуды қойды, жұмыс істе ойында жұмыс. Ей болмаса, ей дейдесін де тыңдамайсын. Өстіп жүріп, өлтіресің ой шешімді бір. Ана жүрегін қақ жарған бала әрекеті есер ісі спектакльдің бет айнасын ашты. Өзінің әлсіздігін жаман әдетпен ұштастырған жігіт мал мүлкінде бар жиған байлығын да сол есірткі ес алған. Осыдан соң қойылым желісі жаулығы желбіреген анасының көз жасын елемей туған қарындасын бір атым нашашын сатуға дейін барған ер азаматтың қылығымен жалғасты. Жалын құрттай дүние жүзінің азғырған адамдарын арашалау мақсатында қарағандылықтардың назарына ұсынылған қойылымның режиссері Айбек Қырықбаев. Бұл орны толмас қасіретпен күрес тек құзырлы органдардың ғана емес жалпы халықтың міндеті дейді ол. Жастарға ой түрткі беремін деген ниетпен жазылған спектакль ақ жаулықты аналарды тіпті ер азаматтардың тұла бойын түршіктіргені сөзсіз. Бүгінгі театрдың алдына қойылып отырған мақсаты мен міндеті ол жастарды осындай үлкен қасіреттен арашалап алып қалу. Бүгінгі жастардың есірткімен темекіге бет бұруы олардың рухани азығының аздығы дейді Қазақ драма театрының директоры Сансызбай Бекболатов. Ал режиссер нашаның соңы өліммен жалғыздықпен аяқталатын дәл осы қойылым арқылы көрсетті.
Тіпті мұнда жау қазындай құлпырған балауса жас актерлар мешет жағалап Құран оқуды әдетке айналдыруды үгіттегендей болды. Рухани ләзет алып, адам өмірінің түбіне жеткен есірткі жайында көргіңіз келсе, театрдың есігі әрдайым ашық. Гүлназия Мирханқызы, Гауһар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Маусымның 9 мен 31 аралығында қаламыздың балалар темір жолы жөнделуге жабылды. 5 километрге қоршалған темір жолдың жұмысы уақытша ғана тоқтатылғанын айтады мамандар. Оқу-тәрбиелік мекемесі ретінде ашылған темір жол өз жұмысын 1958 жылы бастаған көрінеді. Тек 2004 жылы ғана балалар аттракционын айналып, қаламыздың кішкентай тұрғындарын қуантып келген болатын. Алайда айналма темір жол Газалиев көшесіндегі тас жолға тым жақын болғандықтан сол 5 шақырым жердің 500 метрін қысқартып, 4 жарымын қалдырмақшы. Мәдениет және демалыс саябақтар басқармасының мамандары шаһар тұрғындарының еш алаңдауларына негіз жоқ деген далға тартты. Өйткені жөндеуден өтетін темір жол өз жұмысын қайта бастайды екен. В данный момент пока ничто не происходит. Дәл қазір жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Темір жол орны жоғалмайды. Бірінші шілдеден бастап, бұрынғыша 200 теңге жерасты жолымен жүруге мүмкіндік бар. Айтып өткеніндей тек бір қиылыс қысқарады. Президенттің кәсіпкерлікті қолдау тапсырмасы бойынша мемлекеттік бағдарлама аясында жаңа өзен ауылында мейрамхана ашылды. Жаңа нысан ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қорының көмегімен жүзеге асып, халықтың ұсынысы бойынша жастардың мәдени әрі көпшіліктің көңіл көтеретін орталығына айналмақ. Халық бұрын Жаңаөзен ауылында мейрамхана болмағандықтан қуаныш қызығын атап өтуге қалаға сабылатын болған еді. Бұдан өзге мұндағы мәдениет үйінің төбесі де өрттен кейін жарамсыз күйге айналған. Мейрамхана енді мәдени орталық ретінде ашылып, және жұмыссыз жастарды жұмыспен қамту мақсатында ауыл әкімінің және ауыл шаруашылығын қолдау қорының демеушілігімен бой көтерді. Көпшіліктің думан орталығы енді халыққа қызмет көрсетпек. Бұл ауылда ешқай жерде кафе деген сияқты, қорхана деген сияқты жоқ. Халықтың сұрауы бойынша, мына халықтың қорын ойлап, ауыл шаруашылық қорын арқасында, мына кәсіпкер ретінде қаржы алдық. Сол қаржы арқылы мына тойханамызды ашып, ауылымызды көркейтуге тырысып жатырмыз. Осыдан ары қарай тоқтамаймыз деп ойлаймыз. Енді ауылымыз көркейе берсін. Мыңнан асқан шаңырағы бар Жаңаөзен ауылының халқы бар жұмысын қалаға барып бітіреді. Осындай олқылықтардың алдын алып, жергілікті елді мекендерді өркениетке жеткізу мақсатында қажетті жұмыстар жасалуда. Ағымдағы жылы облыс қазынасынан қаржы бөлініп, мәдениет үйіне күрделі жөндеу жүргізілмек. Кәсіпкерлікті қолдау бойынша халықтың өз күшімен көлік жөндеу орталығы монша салынуда. Ал мейрамхананың ашылуы бұл жақтағы жұмыссыздардың санын азайтуға ықпал жасамақ. Біздің жастарға да қандай өзі как мәдени орталығы деуге де болады. Жаңадан осында жұмыс кісілерге, біздің халыққа жұмыс орны ашылып жатыр. 15-16 адам алғашқы қазір жұмысқа орналасып жатыр. Алғаштан ары қарай енді 20-25 адамға дейін барады дейді. Биыл жұмыспен қамту бағдарламасы бойынша Қарағанды облысының ауыл шаруашылығын қолдау қорына 746 миллион теңге бөлінген. Ол қаржы ауылдық елді мекендерде кәсіп ашып, халықты жұмыспен қамтуға жұмсалып, жартысы игерілген. Ал қалған қаражат әр ауданға белгіленген меже бойынша беріліп, бағдарлама аясында жүзеге аспақ. Тойханы, рестораны, яғни Жаңа өзен ауылында бұрын мейрамхана болмаған, жергілікті әкімшіліктің ұсынысы бойынша және кәсіпкердің бизнес бағдарламасын қарап, біз несие бердік, енді міне халық игілігін көрмек. Берекені көктен тілеме, бірлігі мол көптен тіле деген аталы сөзді әрбір азамат ескеріп, өз еліне, өз ауылына қызмет етсе, осындай игі шаралар әр ауылда көрініс таппақ дейді ауыл әкімі. Жаңабек Наров, Айдын Жақан, Гүлнұр Абдрахманова, бірінші Қараған телеарнасы. Қаламызда маусымның 13 мен 25 аралығында орталық көшелердегі автокөлік жолдары жөндеу жүргізуге байланысты уақытша жабылады. Атап айтқанда Нұркен Әбдіров даңғылы мен Бұхар Жырау даңғылы аралығы және Саттар Ерубаев көшесіне дейінгі автотранспорт жолдары, сонымен қатар Саттар Ерубаев көшесі мен Нұркен Әбдіров және Алиханов көшелерін жалғастырған жолдарда автокөліктердің жүруі уақытша мерзімге тоқтатылады. Бүгінге айтарымыз осы, егерде қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, біздің редакциямыздың нөмірі 420649 екенін ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, аман сау болыңыздар.